жамбылдық әскерилер әз наурызды кең көлемде атап өтті гвардейск гарнизонында ұйымдастырылған үлкен құрылтайда сарбаздар ұлттық киіммен ұлыстың ұлы күнінде бас қосты жас жауынгерлер қазақтың қандарымен мен батырларын сомдап салтанатта шараның көргін қыздарыды. Әскерейлерден құралған әртістер көрсу күні мәдениет және салт дәстүр күні және ұлттық киім күнін ұлықтады сап түзеген сарбаздар мына кімдерді киіп өздерінің бұрынғы батырлары сезінгендей жауынгерлерге мұндай керемет костюмдерді ұсынған алматылық драма театры сахналық ұлттық киімдер мерекенің көрігін қыздара түсті сәйкесінше бұл күні әскери киімдер мен қару жарақтар хандардың шапанымен батырлардың сауыт сайманына айналды жас сарбаздар жәнібек пен керейді абылай мен қазақтың атақты батырлары қарасай бөгенбай мен қабанбайдың бейнесін сомдап тарихына терең бойлады осындай киімдер кигеніме мен де өзім де қуаныштымын осындайларды бірінші рет көруім осы қазақи киімді кигеніе өзіме күшті жігер рух берді мен негізі атарға осы солдат болып келген жүргеніме жиырма күн болды та мен осындай үлкен концертте хан болып ойнап жатырмын мінекей мен достарыммен бірге мысалға шамишев деген досым керей ханды ойнап жатыр мен осының арқасында көптеген хандарды біліп өзімнің тарихымды үлкен үлестермен біліп қалдым Әскерелер сондай ақ аз наурыздың күндік аясында көрісу салт жылбасы және ұлттық киім атаулы күндердің ерекшелігімен мазмұнына тоқталды осылайша ұлыстың ұлы күні керек атап өткен ұңыстың өңірлік қолбасшылығының іс шарасы жас сарбаздардың бойында патриоттық сезімін күшейтіп қазақтың салт дәстүрі әдет ғұрпы жалы мол мағлұмат алуына мүмкіндік берді дәурен айқын ақпарат